Күлдір-күлдір кісінетіп толғауы. Ақын арманын танытатын тұлпар мініп ту ұстап, ел шетіне қорған боп, ерлік атын шығаруды аңсаған батыр бейнесін тудырған туынды. Бұл толғаудың ерекшелігі, бұнда автор көп нәрсені елестеткен. Яғни, халықтың бақытты болуын, кейіпкердің елін, жерін қорғауға дайын болатын батыр екендігін, елдің тыныштығы мен әрқашан қуанышты, қарындары тоқ, киімдері көк болған осының бәрін елестетіп үлкен арманы болады. Ақтамберді толғауларының өн бойынан отанға деген сүйіспеншілік, ел тәуелсіздігін ардақтаған отты жырларды байқаймыз. Әсіресе жыраудың күлдір-күлдір кісінетіп деген ұзақ толғауының екпіні ерекше. Күлдір-күлдір кісінетіп. Күренді мінер мекеміз, көдерден бау тағып, қамқатып кер мекеміз. Өзенге бие байлатып, төксейге орда орнатып, төрткілдеп ошақ қаздырып, төбел бие сойғызып, төменде бидің кеңесін бізде құрар мекеміз. Жыраудың өзін күлдір-күлдір кісінетіп атты жырында жүйрік ат мінуді, сұлуды сүюді, кереуке тон сауыт киіп, қоңыр салқын төске алып қол қашыруды, жауды бытыратып атуды, жеңіспен оралғаннан кейін тобылғы сапты қамшы алып, тұмар мойын ат мініп, қоныс қарауды, жайлауда жазылып отырып кеңес құруды армандайды. Орындаған 8-ші А сынып оқушысы Ахмет Дана.